Бейбіт күнді ту етіп, татулықты тұғыр қылған біздің ел, лаңкестердің лаңын көрмек түгілі еміс естейтін жайсаң еді. Бірақ қанды 2011 жыл дүйім жұртты дүрліктіріп, зәрезап болуға мәжбүр етті. Сақал өсіріп, балақ кескен содырлар заң өкілдеріне қырғидай тиді. Мысықтілеулердің мысы басып, қазақ көгін қараңғы тұмшалады. Қанды қырғындар қай-қайсымыздың қабырғамызды қайыстырып, сағымызды сындырып кетті. Бірақ сол бір ауыр кезеңде ел тұтастығы үшін ерлік көрсетіп, өз өмірін пида еткен жандарды ұмытпағанымыз абзал. Ендеше өткен жылдарға шегініс жасап, қаралы күндерді еске түсіріп көрейік. Әңгіме әлқисасын батыстан бастайық. Біз білетіндей, террорлық әрекеттердің басым бөлігі дәл осы алқабы тегіс мұнайға бай өлкеде өтіп еді. Алдымен 2011 жылдың 17 мамырында Ақтөбедегі ұлттық қауіпсіздік комитеті ғимаратында жойқын жарылыс болған. Жангешті Рақымжан Мақатов осылайша заң өкілдеріне азуын батырды. Іле шала суыт хабар Шұбаршидан жетті. Мұздай қаруланған бәз біреулер екі полицейді жер жастандырған. Артынша бір аптаға жетпей, Қазақ тағы бір баһадүрінен көз жазып қалды. Лаңкестермен айқаста бір арнайы жасақ сарбазы көз жұмып, үш бірдей сақшы жараланған еді. Шатақ шыққан Шұбаршиға іргелес жатқан кең қияқтан да көп замай қару дыбысы естілді. Онда кескілескен ұрыста тағы бір полицей мерт болып, 9 қандығол өлім құшқан. Ал 2011 жылдың 29 шілдесінде Қызылжар ауылы қанға боялды. Мұнда да содырларға қарсы сап түзеген бір сақшы ерлік көрсетіп, еріксіз санаттан сызылды. Халық назары Ақтөбеге ауып, бейбіт бұқара үрей үстінде жүргенде Атырау аспанын қошқыл түтін торлады. Халифат сарбаздары қатарын толықтырған Бауыржан Сұлтанғалиев қоғамды қоғадай жапырмақ болды. Абырой болғанда террористтің арам пиғылынан халық зардап шекпеді. Көк тұйғындай шөліккен қаба сақалдылардың қарқыны бірте келе бәсеңдегендей көрініп еді, бірақ бұл батыраш былығының бастамасы ғана болатын. Толассыз терактілерге нүкте қояр тұста тараздықтардан береке кетті. Онда Мақсат Қариев есімді қаскөй қолындағы қарумен көз жұматқан. Жихад құру жолына түскеннің кесірінен 5 бірдей оғланымыз о дүниеге аттанды. Лаңкес алдымен ізін аңдыған екі қауіпсіздік комитеті қызметкеріне қару кезенсе, соңын ала қала ортасында 3 полицейді атып өлтіреді. Қаза тапқандардың арасында тіпті екі бейкүнә жан бар. Бірақ осы оқиғада жол полициясы капитаны Ғазиз Байтасовтың ерлігін ерекше атап өтуге болады. Ол қандығол қарақшының гранатасына өз кеудесін тосып үлгерген. Қараша халқы Байтасовтың батырлығын елеусіз қалдырмады. Елбасы жарлығымен қызмет бабында ажал құшқан полицейге халық қаһарманы атағы берілді. Өзі еңбек еткен ғимарат алдына батырдың ескерткіші тұрғызылды. Мектептердің біріне есімі берілді. Оңды дерсің, өйткені Байтасовтың батыл қадамы кейінгі буынға расымен ұлағат. Қастандық қылуға жаны құмарлар Алматыда да төбе көрсетті. Рузумбай Ишімбетов тобының шуынан кейін қалыпқа келген алып мегаполис қайта тақым қысуға мәжбүр болды. Өйткені иектеріне сақал қойғандар қала сақшыларын нысана қалды. Бір топ қылмыскер алдымен шаһар ортасында екі полиция қызметкерін атып кетіп, артынша Боралда елді мекенінде сойқан салған. Нәтижесінде Арыстан арнайы жасағының екі маманы оқиға орнында тілге келмей жан тапсырды. Бірақ дәл сол сарбаздардың ширақ қимылы мен тиянақты қызмет арқасында елді мекен тұрғындарының ешбірі зардап шеккен жоқ.
Боралдайда бұрқ еткен қарулы күрес ланкестерге сабақ болмады. Олай дейтініміз 2012 жылы шілдеде Алматы маңындағы тау самалауында террористік әрекетке дайындалғандардың үйі өртеніп 9 адам қаза тапты. Көп ұзамай Ақсай шатқалы қанға бөкті. Тері сағым мүшелері 11 адамды айуандықпен өлтірген. Халық еш жей білгерместен таң саяжайында тапанша тарсыл естілді. Мұнда да қырағы қызметкерлер мен арнайы жасақтың айбатты сарбаздары ерлік көрсетіп ланкестердің көзін жойды. Осы ретте ілгері қарай шегініс жасауға тура келеді, себебі Ақкенттегі қан сойқан ел есінен әлі кете қойған жоқ. Алматыны аяғынан тік тұрғызып, түс мезгілінде зәре құтын қашырған қанды қырғынның сәті бұл. Сұңқар арнайы жасағы нөмірі 37-ші үйдің 4-ші қабаттарының біріне жасырынған ұйымдасқан қылмыстық топпен кескілескен ұрыс жүргізіп жатыр. Тұрғындарды өзге желеумен қауіпсіз жерге көшіріп, адам шығынын болдырма, түбінде жұрт берекесін алған 6 қылмыскердің көзі жойылды. Бірақ дәл осы текетірес әуелде былай басталып еді. Бекмаханов көшесінде аумақтық тексеру жүргізіп жүрген 6-шы ротаның қос полицейі жол жиегінде қаңтарылған жеңіл көлікті байқайды. Сақшылар сезіктенсе керек, белгісіздердің құжаттарын тексеріп көрмек болыпты. Дәл осы кезде аға лейтенант Ержан Қайрақбаевтың ту сыртынан қандуғол оқ жаудырған. Әріптесінің әлем тапырақ күйге түскен байқаған Ерназ Қожахметов та көп замай жараланады. Қарақшылардың қапыдағы шабуылынан ауыр жараланған Ерназ Қожахметов суыт хабарды өзге әріптестеріне жеткізіп үлгереді. Соның негізінде тәртіп сақшылары қылмыскерлер мінген көлікті тауып, қаскөйлердің аты жөнін анықтайды. Бұл Ерназдың ақтық демі қалғанша қоғамға өз пайдасын тигізіп үлгергендігі. Қожахметов Ерназ Жаманқараулы 1986 жылы 23 шілдеде дүниеге келген. Полиция лейтенанты. Ішкі істер органдарында 2011 жылдан 2012 жылға дейін қызмет еткен. 2012 жылы 28 шілдеде қарулы топты құрықтау кезінде ерлікпен қаза тапты. Қызметтік борышын адал атқарғаны үшін елбасы жарлығымен айбын орденімен марапатталды. Небәрі 25 жасында оққа ұшып, қапияда көз жұмған Ерназ үйінің кенжесі болған. Өкіндіретіні отбасын құрып артына ұрпақ қалдыра алмады. Білуімше, Ерназ оқыс оқиға болған күні соңғы кезекшілігін атқарып, майы қызметіне ауыспақ болыпты. Бірақ өкінішке орай, долы тағдырдың екпінді дауылы оның бүкіл арман мұратын иіріп әкетті. Жас жүрек ауыр жарақаттан оңалып кете алмады. Ержан мен Ерназдың ерлік қой бұлардың жасағаны. Таза ерлік. Сонда қылмыскерлермен бетпе-бет кеп жаңағындай оқиға болған. Енді қазіргі кіріп жатыр, міне артынан жастар кіріп жатыр. Енді айтатыным, сол Ержан ағалар сияқты, мына Ерназ сияқты батыл болып, өз халқына адал қызмет етіп, өз міндетін, өз борышын жақсылап орындаса деп ойлаймын. Біз айтқан Ерназды соңына ертіп, ағалық ақыл кеңестерін аянбай берген Ержан Қайрақбаев та сол оқыс оқиғада тілге келмей жан тәсілім еткен. Қайрақбаев Ержан Қинуллинұлы 1972 жылы 11 қыркүйекте дүниеге келген. Полиция аға лейтенанты. Ішкі істер органдарында 1996 жылдан 2012 жылға дейін қызмет еткен. 2012 жылы 28 шілдеде қарулы топты құрықтау кезінде ерлікпен қаза тапты. Қызметтік борышын адал атқарғаны үшін елбасы жарлығымен айбын орденімен марапатталды. Ержанның кенеттен келген ажалы Қайрақбаевтар отбасына ауыр тиді. Марқұмның артында жұбайы мен қос ұлы боздап қалды. Қанды оқиғаның өткеніне 4 жылға жуықтаса да жараның беті жазыла қойған жоқ.
Мәлімет бойынша Ержан ішкі істер органында 16 жылдай қызмет атқарған. Осы аралықта түрлі бұзақыларды қолға түсіріп, қоғам тыныштығын қамтамасыз еткен. Оған дәлел сақшы көзі тірісінде 39 рет марапатталып үлгерген. 2007 жылы ма Қайрақбай Ержан осы Түркістан ауданына ауысып келді. Бірге әріптес болдық. Бір экипажда болдық, бірге қызметтес болдық. Бірге жүрдік. Ержанның отбасы, жолдасы бар жаңағы. Екі ұлы бар. Ұлы биыл 11-ші класс бітірді, міне қаласа оқуға түсіп жатыр. Үлкенге медет, кішіге ізет көрсеткен біздің тарландардың көзсіз ерлігі елеусіз қалған жоқ. Елбасы пәрменімен қос оғлан айбын орденімен марапатталды. Аталған медаль ержүрек жігіттерді бұл өмірге қайта келмес анық. Бірақ біз мұны халқы үшін кірпік қақпаған сарбаздардың әруағына көрсеткен үлкен тағзым деп білеміз. Қылышты қынапқа салып енді қырғын болмаста еркінсіп кетіп еді біздің күшті құрылым. Шынында ел аймағы шудан ада қырғыннан аулақ болды біраз жыл. Бірақ балақтағы бит басқа шықты қыра. 5-ші маусым күні Ақтөбеде ланкестер қайтадан лаң салды. Содырлар сойқаны бейбіт елдің өмірін жалмап, қызметтегілерді қаза қылды. Айрандай ұйыған отбасы тірегінен бір әулет мұрагерінен айырылды. Діні бір болғанымен дағдысы бұрыс, тілі бір болғанымен түсінігі теріс 25 ланкес алдымен Ақтөбе қаласындағы паллада қару-жарақ дүкенін тонады. Бұл қарусыз аңға шыға алмай жүргендер емес, адам атуға оқталғандар екен сөйтсек. Жай кетпет, дүкеннің сатушысы мен келушілерге оқ жаудырып, оларды жер жастандырды. Қаралы хабарды естіген қазақ елі аяғынан тік тұрды. Құзырлы орындардың ойы сан саққа жүгіріп, кімді айыптарын да білмей қалды. Бірі бұрыс дінді дінге кеткендер десе, екіншісі қарапайым бұзақылар тобы деді. Төбе шашы тік тұрып, сананы үрей билеген қала тұрғындары сол кездегі жағдайды былай еске алды. Ажиотаж само собой был, люди разбегались в разные стороны. Қаланың тыныштығы бір сәтте бұзылды. Мылтықтың дауыстан сескенген жұрт үйлеріне тығылды, немесе көліктеріне отырып қала сыртына қашты. Орталық ауданнан оққа ұшқандарды көруге болады. Ақтөбеге кіретін барлық жолды әскерилер күзетіп, кіріп шыққандарды толық тексеруде. Қазір мұнда құлаққа ұрған танадай көшеде көлденең жүрген адам жоқ. Барлығы үрейленіп үйде отыр. Ел ішіне бүлік салудың түсті революциялардың талайын басқа елдерден көріп біліп отырмыз. Ол ланкестік әрекеттерден көшеге шығып шулаудан басталады. Одан кейін конституция қарсы шығады да, аяғында мемлекет күйреп, халық аш жалаңаш қалады. Мұның бәрін тағы да айтайын, біз көріп, біліп, байқап отырмыз. Біріншіден, біз кез келген сипатты экстремизм мен терроризмге қарсы заңдарды қайта қарап, бұл құбылысқа қатаң тойтарыс беруді ойлауымыз керек. Қарулы топтың қолынан қаза тапқандар мыналар. Сапаров Досбол 1997 жылы туған, 66-55 әскери бөлімінің сарбазы. Тәжібаев Мерхан 1983 жылғы күзет қызметкері. Қалиев Берік 1978 жылғы 66-55 әскери бөлімінің қызметкері. Майлбаев Даниэль 1975 жылғы 66-55 әскери бөлімінің офицері. Максименко Андрей 1972 жылы туған, паллада қару-жарақ дүкенінің сатушысы. Матросов Михаил 1981 жылғы паллада дүкенінде қаза тапқан куәгер. Анищенко Николай 1947 жылы туған, паллада дүкенінің алдында қаза тапқан куәгер. Ланкестік шабуыл кезінде оққа ұшқан Досбол Сапармен қоштасуға келген жұрттың қарасы қалың болды. Қалың ел қайғы жамылды. Жаназаға облыс әкімі мен сарбаз үшін деп астаналық генералдар арнайы келген. Жақсы, бәрі жақсы деген кейін мамасы сөйлескен, мен телефонын тастап жұмысқа кеткенім. Үйде болмаған ғой, кейін телефоныма звондап айтқанда мамасына хабарлаған бір жерде. Ондай болды. Жоқ, ондай жағдай келмеді. Больницада жатыр деп келдік қой біздер. Отан қорғап жүріп, небәрі 19 жасында көз жұмған Досбол Сапардың отбасына көңіл айтып келіп жатқандардың қарасы әлі де азаяр емес. Марқұмның туыстарына барлық көмекті көрсетеміз деген өңір басшылары батырдың есімін өзі тұрған көшеге немесе ауыл мектебіне бермек. Досболдың денесі өзі тұрған Көксу ауылының іргесіндегі қорымға жерленді. Мұнда жауынгерлер ерлікпен қаза тапқан қаруласы үшін әскери дәстүрмен құрмет білдірді.
Беларусь және Татарстан президенттері Ақтөбедегі терактіге байланысты көңіл айтты. Қос ел басшылары содырлардың әрекеттерінен зардап шегіп, ауруханада ем алып жатқандардың тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 9 маусымда жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялап, Қазақстан халқына үндеу жариялады. Бұл күні елдегі мерекелік шаралардың барлығы кейінге шегеріліп, ел байрағы төмен түсірілді. Мен қайтыс болғандардың отбасыларына, туыс-туғандарына көңіл айтамын шын жүрегімнен. Қаза тапқан әскери қызметкерлер отан алдындағы антына адал болып, ел қауіпсіздік жолында өшпес ерлік көрсетті. Олардың ерліктері мемлекет тарапынан лайықты бағаланатын болады. Оның үстіне 4 азамат қайтыс болды Ақтөбенің тұрғындары. Ақтөбеде ойран салғандар салафиттік ағымның өкілдері екені анықталды. Ресми дерекке сүйенсек, былтырғы жылдан бері елімізде 22 мыңнан аса теріс ағымды үгіттейтін діни әдебиет анықталған екен. Сот олардың 1205-іне ғана шешім шығарыпты. Ал интернет ресурстағы қалған ақпараттарды меншік иелерінің өздері өшірген. Бейбітшілік пен келісім, достық пен сенім адамзаттың асыл құндылықтарын қазақ елі ежелден бағалаған. Әйтсе де Ақтөбеде орын алған оқиға имамдарды да бейжай қалдырмапты. Олардың айтуынша Қазақстанда діни сауат ашатын кітаптар жоқтың қасы. Онымен қоймай жастарға исламды дұрыс түсіндіретін ұстаздардың да саны тіптен аз көрінеді. Мұның барлығы дұрыс емес діни ағымның жетегінде кетуге мол себеп. Алланың атын жамылғандардың арам пиғылын имамдар тарапы құптамай отыр. Ал шын мәнісінде ислам діні күллі адамзатты бейбітшілікке, тыныштыққа және сыйластыққа шақырады. Ақтөбеде орын алған лаңкестік әрекеттерді ешқандай да исламға қатысы жоқ екендігін және олар мұсылман деп діннің атын жамыла отырып осындай іс-әрекетке барғандықтарын біз қатты айыптайтынымызды жариялап отырмыз. Осы лаңкестік жағдайлардың яки болмаса осы дін арасындағы алауыздық болуына себепкер болып жүрген мәселелердің негізгі түп тамыры біздің еліміздегі діни сенім еркіндігіне алғашқы жылдарда еркіндік берілген кезеңді мейлінше пайдалана отырып сыртқы діни ағымдардың біздің елімізде өз насихаттарын жасап, үлкен топ болып, тіпті соңында ықпалды күшке айналып бара жатқанының айқын көрінісі. Ақтөбеде орын алған жағдайға дін қызметкерлері кейінде тереңірек талдау жасамақ. Жалпы Қазақстан мұсылмандары діни сенімде Орта Азияда қалыптасқан Әбу Ханифа мазхабын ұстанады. Бұл дін Қазақтың салт-дәстүрлеріне қарама-қайшы келмейді. Қайта бір-бірімен септесіп жатқан көрінеді. Ал басқа жат ағымның дін өкілдерін өмірге деген көзқарасынан, айтқан пікірінен білуге болады деп отыр имамдар. Ал қазір жалпы жұрт арасында қиындық туғызып отырған діни ағымдардың бірі салафизм. Бұл елде қалыптасқан дәстүрлі жолды жоққа шығаруға деген барын ұмтылушылық. Елімізде 2,5 мыңнан астам мешіт және 3,5 мыңнан астам дін жолында қызмет ететін азаматтар бар. Бірақ оның өзі де аздық етіп отыр екен. Енді ланкестердің іс-әрекетіне байланысты ғалымдар пікіріне құлақ түрсек. Сәләфилік діни ағымға тән деп қазір мамандар айтып отыр. Алдағы уақытта бұйырса сәләфилік ағымның қызметінде экстремист деп танылып, оған тыйым салынатын соттың шешімі немесе арнайы заң қабылданады. Оның әртүрлі деңгейі бар. Жаңа алғашқы қадам басушылар, сонан кейін оның сенім ұстанғанмен жаңа әлі радикалданбаған шоғыры, сонан кейін шектен шыққан радикалданғандары, тіпті жаңағы джихадқа оран көтеретін Сирияға, Иракқа барып соғып жүргендері деген секілді бірнеше категориядан тұрады бұлар. Ақтөбеде бастапқыда 45 адам жихад жасамақ болған. Еліміздің ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымов содырлар тұтқындалып тергеу кезінде анықталған мәліметтердің шетін қылтитты. Бастапқыда қолдарына қару алып, қаланы аяғынан тік тұрғызуға талпынғандар бірте ойларынан айныған. Сөйтіп 45 адамның ішінде 20 адам бірден ойларынан айнып, қару асынудан бас тартқан. Қазір жарақат алған лаңкестерге дәрігерлер ем көрсетуде, ал өлген содырлар туысы жоқ адамдарша қара жер қойнауына тапсырылады. Сондай-ақ сенат депутаты терроризмге барған адамдарды ату жазасына кесу туралы ұсынысты айтып, қызыл шеке болды. Қалай болғанда да елімізде содырларға қарсы күрес күшеймек, ауызы күйгендер енді өріп шер деген ойдамыз.